Егер тамақтанып отырсаңыз, дереу доғарыңыз. Нәжіс немесе боқ дегенде бәріміз жеркеніп, тітіркеніп шығамыз. Бірақ Австралияда бұл үлкен сұранысқа ие дәрі. Мазмұны сорақы болғанымен, ресми атауы әдемі: нәжіс микробиотасын трансплантациялау. Аталмыш емдеу құралына ішегі ауыратындар жүгінеді. Яғни іші өте берсе, асқазанына жара шықса, ас қорытуы тежелсе, іші қатып қала берсе және тағысын тағы. Процедура барысы қарапайым. Дені сау донордың нәжісі клизма арқылы науқасқа салынады. Алғашқы әсері 48 сағатта біліне бастайды екен. Ал бағасын айтсам, таң қаласыз. Бір курстың құны 15 мың Австралия доллары, яғни 5 миллион теңгеге жуық. Егер мұндай ақшаңыз болмаса, капсула түрінде алуға болады. Бұл дені сау донордың нәжісінің кептірілген түрі. Бір құтысы 395 мың теңге тұрады. Солай. Егер Қазақстанда осындай емдеу түрі пайда болса, жүгінер ме едіңіз? Пікіріңізді жазыңыз және парақшама тіркеліп қойыңыз.